Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Сауран ауданы бойынша 30 мыңнан аса жас бар, ал жұмыссыз жастар саны 861-ді құрап отыр. Өткен жылы жастар практикасына 449 жас, алғашқы жұмыс орнына 43 жас. Мемлекеттік гранттар бойынша 399 жас жұмыспен қамтылған. Сондай-ақ ұлттық жоба аясында биылғы жылы 3 мыңға жуық азамат өтініш білдіріп, оның ішінде 2303 азаматқа әлеуметтік көмек көрсетілді. Бұл туралы алдағы сюжетте. Аудандық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар халықты әлеуметтік қорғаудың мемлекеттік саясаты 4 бағытта жүргізіледі. Атап айтқанда еңбек қатынастарын үйлестіру, аз қамтамасыз етілген азаматтарды әлеуметтік қорғау, мүмкіндігі шектеулі азаматтарды әлеуметтік қолдау және азаматтық халық тілін тіркеу болып табылады. Қазіргі таңда Сауран ауданында 100 мыңнан астам халық тұрған, мен оның 43,4 мың адамы экономикалық белсенді. Ал жұмыспен қамтылғаны 41,2 мың адам. Сонда жұмыссыздық деңгейі 5%-ді құрайды екен. Аталған ауданда 2021-2025 жылдарға кәсіпкерлікті дамыту ұлттық жоба аясында биыл 5990 азаматта жұмыспен қамту жоспарланған болса, қазіргі таңда 3940 азамат өтініш білдіріп, оның ішінде 2303 адам әлеуметтік шаралармен қамтылған. Мына биылғы жылғы атаулы әлеуметтік көмекті тағайындау бойынша бір өзгеріс болды. Ол өзгеріс мынау бір жастан 6 жасқа дейінгі балаларға азық-түлік себеді, продуктовый набор берілетін еді. Енді ол биылғы жылы заңға өзгеріс енгеннен кейін азық-түлік себетін беру тоқтатылды. Оның орнына әр балаға 1,5 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде ақшалай түрде төленетін болды. Айлық есептік көрсеткіштің мөлшері 3450 теңге болатын болса, соның 1,5 айлық есептік көрсеткіші 5000 теңгенің үстінде. Осыны отбасындағы, мысалы, 4 баласы бар болатын болса, сол 4 балаға ақшалай түрінде төленіп жатыр. Енді бұл жерде бір жақсы жері, мынау ол балаға қажетті мынау күнделікті тұтынатын заттарын, азық-түліктерін өздерінің қалауынша, өзінің кез келген уақытында қолында қаражат есебіне алады. Ал енді бұрынғыдары ол әр балаға есептелінген норма бойынша азық-түлік берілді ғой. Енді ол тоқтатылды енді. Биылғы жылғы өзгеріс енді осы. Өздерінің жеке шоттарына түсті. Иә. Алушылардың өздерінің жеке есеп шоттарына түседі. Осы атаулы әлеуметтік көмек төленген кезде осы қосымша төлем деп аталады бұның түрін. Осы қосымша төлемді бірге төленеді. Кейбір есеп шоттарына ай сайын түсіп жатыр. Аз қамтылған отбасыларға арналған арнайы қамқорлық бағдарламасы облыста іске асырылып жатыр. Оның ішінде біздің ауданымызда қамқорлық бағдарламасына 32 адамның тізімі ілінген, бекітілген 32 отбасының тізімі. Осы 32 отбасыға ауданымыздағы лауазымды тұлғалар, демеушілер бекітілген. Осылардың есебінен атаулы көмектен бөлек қосымша қолдау шаралары көрсетіліп жатыр. 6 айдың ішінде 505 мың теңгенің мөлшерінде осындай әртүрлі көмектер берілді. Аз қамтамасыз етілген азаматтарға әлеуметтік жағынан қолдау көрсету туралы мәселеге тоқталар болсақ, 2023 жылдың 3 айында 502 отбасының 3126 адамына 96,6 миллион теңге атаулы әлеуметтік көмек тағайындалса, қамқорлық бағдарламасы аясында жыл басынан 32 отбасыға материалдық көмектер көрсетілді. Оның ішінде бір адам тұрақты, бір адам қоғамдық жұмыстарға орналастырылды. Аз қамтылған отбасыларға әлеуметтік қолдау шаралары, оның ішінде мынау мемлекеттік атаулы әлеуметтік көмек, одан кейін мынау қамқорлық бағдарламасы аясында осындай мұқтаж азаматтардың әлеуметтік қолдау шараларына демеушілер есебінен қамту осы екі бағытта жүргізіліп жатыр. Енді мынау 6 айдың қорытындысымен 562 отбасы 3495 адамына 170 миллион 452 мың теңге атаулы әлеуметтік көмек тағайындалып төленді. Бұл қаражаттар негізінен республикалық бюджеттен және облыстық бюджеттің есебінен қарастырылған. Биылғы жылға атаулы әлеуметтік көмекке 375 миллион 675 мың теңге қаралған. Оның ішінде республикалық бюджеттен 313 мың 062 мың теңге, облыстық бюджеттен 62 миллион 612 миллион теңге қарастырылған.
Енді мына атаулы әлеуметтік көмектің өзі екі түрге бөлінеді: шартты және шартсыз. Шартты атаулы көмектің түрін 519 отбасы 3289 адамға 155 миллион 034 мың теңге төлем тағайындалып төленді. Шартсыз түрінен 45 отбасыға 217 адамына 15 миллион 418 мың теңге атаулы әлеуметтік көмек тағайындалып төленді. Енді бұның айырмашылығы, шартты көмекті мынау отбасындағы еңбекке жарамды отбасылар мүшелері жұмысқа тартылуы міндетті түрде. Сонымен қатар зейнеткерлер мен мүмкіндігі шектеулі азаматтардың жағдайын жақсарту мақсатында әлеуметтік қызметтер көрсету орталығы құрылған. Орталықта 7 бағыт бойынша қызметтер ұйымдастырылып, күнделікті 50-60 адамға әлеуметтік қызметтер көрсетілуде. Күнделікті келеміз біз. Азанда 9-дан сағат 1-ге дейін өседі. Бірінші гимнастикадан бастаймыз. Гимнастика ойнап, кішкене өзімізге келіп, тенемізді қыздырып болғаннан кейін бірінші дәрігерге көрініп, дәрігер давлениемізді өлшейді. Соған қарап, әр түрлі нелер істейміз, машғылатылар. Әлеуметтік қызмет көрсету орталығыны ашқан елімізге, жұртымызға, басшымызға үлкен рахмет етем, ырзамын мен. Мен аяғым, менің гризам бар. Аяғым ауырады, белім ауырады. Өзірге кіріп неғаннан бері аяғым жақсы, белім жақсы. Қазіргі таңда Сауран ауданында 7050 зейнеткер тұрады. Оның ішінде Ұлы Отан соғысының ардагері мен мүгедектері 2. Соғыс ардагерлеріне теңестірілгендер саны 135, тыл еңбеккерлері 300-ден асады. Сауран ауданының жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі жергілікті тұрғындардың сұранысын сапалы түрде қанағаттандырып, аға ұрпақ өкілдеріне зор көңіл бөлуде. Салтанат Тұрсынбек, Жансерік Сұлтанбек, Айға қоғамдық телеарнасы.